Қалыңыз қалай аға? Денсаулығыңыз қалай? Рахмет, бәрі жақсы. Аға, бүгінгі хабарды бір күмбірлеген күйден бастасақ. Мақұл, қандай күй тұр? Бергенді қалайсыздар? Өзіңіздің жүрегіңіздің жаңа қылын шерткен, өзіңіздің жаңағы көңіліңізді толқытқан керемет бір күйлеріңіздің бірін өзіңіз таңдасаңыз. Онда көңіл толқынын тартып берейін, иә? Керемет аға. Құрметті көрермен, бағдарламаның бүгінгі кейіпкері аты Алталашқа мәлім күйші Секен Тұрысбеков. Рахмет аға. Керемет, осы күйді автордың орындауында тыңдағаныма өте қуаныштымын. Жалпы бір сөзіңізде қасіретті адамнан ғана қасиетті өнер туады деп айтқан екенсіз. Осы көңілдің қылын тербететіндей, көңілдің жаңағы толғауын шертетіндей бұл күй қалай пайда болды, қалай өмірге келді? Енді күйді, әркез айтам, күйді мың адам тыңдайды, бір адам ұғады деп. Өмір болғаннан кейін оның күнгей жағы, теріскей жағы болатындығы заңдылық. Бұл енді менің жеке басымның тағдыры жаңағы көңіл толқыны деген. Бұл ертеде екі кішкентайымыздан екеуі де екі жас
кезде бир машинага бир көз тийип дегендей. Эшибизде ерте эсейип, 7 айында тил чыгып, 11 айда жүргөн балдар эди. Сол вакытта бир жагы жастык, өмүрдүн жагы көзүндө ашпай жатып көргөнүм мынандай. Бәріне түңіліп, жаңағыдай сыртың су боп, бауырың бүтін болмай, қиналған, жығылғандай болмаған менен сүрінген сәттеріміз сол шығар деп ойлаймын енді бүгінгі күнде. Сол тұстарда туған көңіл толқыны. Бұл енді адамның ішіндегі қайғысы, қасіреті бойында ішінде жатады, бір жұмбақ болып. Бірақ өзінің шешімін кейде бір жақсы адамнан кездескенде, болмаса бір табиғаттан тауып жатасың. Сол тұстардағы жаңағыдай өз іштегі жатқан жұмбақтың шешімін мен табиғаттан таптым деп ойлаймын. Күй құдірет деп жатамыз, иә? Жаңа айтып отырсыз ғой, өзіңіз жапырақтың сылдыры, жауынның тамшысы, иә, бәрі-бәрі ол сіздің бойыңыздан жаңа күй болып төгіліп тұр да. Жалпы осыншамалық шығармашылық адам болу үшін, күйді осыншамалық табиғаттан түсініп, күй қылып оны қайта өмірге алып келу үшін жолдың ең басынан бастайықшы, қалай қалыптасты күйші деген Сергей Тұрысбеков? Қалай қалыптасты жалпы? Тыңдау арқылы ең бірінші. Бала күннен бар ма еді жалпы ондай? Бала күннен күй тыңдап, менің нағашым керемет домбырашы болған. Сабақта отырғанда жаңағыдай соны аңсап отырамын, күйді барып тыңдасам деп жаңағыдай. Бұл нағашыма жетудің өзі бір қиямет қайым болатын. Ауылдың ортасында үлкен өзен, егін сұлы өзен ағып жататын. Сонда жалғыз аяқ көпір ар жақ бер жағын өту үшін екі адам өте алмайтын. Жаңағыдай бір жаңағыдай темірмен керіп жасақ болған, жүрген кезде көпір теңсеріп отырады, бір бала тербеткен бесік яғылды. Құласаң жаңағыдай суға кетесің. Бірақ оған да ыңғайланып алған болуым керек. Сөйтіп барамын жаңағы күйді тыңдап, рахаттанып қайтамын. Сонан бала кезден ертерек құлағыма күй сіңген. Күйді, әнде сондай бір әсерден туса керек. Енді әндерімді мен күйлерімнің бір-бір бұтағы деп қараймын. Діні күйді сұлай, иә? Өздеріңіздегі Жұматай Жақыпбаев айтушы еді Талдықорғанда. Марқұм, ән шығарушылар аз емес, күй шығарушылар көп емес деп. Мына жазушылардың арасында Жұматай, анау Асқар Сүлейменов, Қажытай, Жұмекен Әжімеденов, сұмдық күймен ауырған адамдар ғой. Күйдің жеңілдігі көбіктей, ауырлығы тамұқтай деп Жұмекенің айтады. Керемет теңеді. Күйді жақсы көру, оның ішкі иірімдерін, болмысын, оның табиғатын тану деген, ол кез келгенге берілмейтін бақыт. Енді алғашқы күйіңіз есіңізде ма? Ең алғашқы шығарған күйіңіз. Енді алғашқы туындым сол жаңағы көңіл толқыны. Көңіл толқынынан кейін ақ жауын туды. Екеуі де бір-біріне ұқсайды деп ақ жауынды қойып қойған. Содан жаңағы Семейдегі бір менің бір мұғалімім, Байсекен, сен өйтіп қателесме. Көңіл толқын бір бөлек күй. Ақ жауын ол өзі алдында бір бөлек күй. Сен оны шығару керексің сахнаға деп. Соңыра көңіл толқынымна алдына бірде озып кететін ақ жауының жайлары. Ол енді таза тыңдаушы музыканттар мынау. Сағадан қайтқандағы жаңағы приемдер жаңағы. Тыңдайық. Минор, мажор. Ақ жауынды ма? Тыңдайық ақ жауынды. Ақ жауында бұл күйдің тарихы мына қоғамдағы қайшылықтардың бәрін шайып кететін шіркін бір ақ жауын болса деген. Арманнан, қиялдан туған күй, иә?
өмірдегі жаңағы қайшылықтарды, әділетсіздікті жеңіп кететін, шайып кететін бір ақ жауынның болса екен деген ниеттен туды дедіңіз ғой. Сол ниетіңіз орындалсын. Енді Нұрғиса Тілендиев сізге кім? Ұстаз ба, көрші ма, әріптес па? Енді көріп өскеннен кейін, жанында бір ақ жыл бірге болғаннан кейін Нұрғаңдың да бір өнердің ұшқындары жұқса керек. Бірақ Нұрғаңның өз арнасы, өз ағымы, өз танымы. Қай шығармасын алып қарасаң, Нұрғаң барлық жанрды жазған адам. Енді Нұрғаң менімен бір мүшелі уақыт артығыменен бірге жүрдік. Мына өнердің жаны құштарлық, жауы іштарлық деген. Нұрғаң айтушы еді, талант екіге бөлінеді, талантты талантсыз деп кесіп айтатын. Сол талантсыздар біздің арамыздан мысық өткізгісі келіп жаңағыдай, сондай бір іштарлықтар жүретін ағаның өзінде көз жетті. Менің де сөйтіп мені бір жұбатып сабама түсірген Нұрғаң еді. Өзінің кейіннен қарап отырсам, Қаһарман деген кітабында Секен Тұрысбек ол тыңға түрін салған дарын деп. Соның өзін жаяғыдай ол кісінің айтқан сөзінің өзін көре алмаушылық деген деп. Айтты, айтты. Нұрғаң қазір адам іздейді екен. Қазір сағына дегесің. Нұрғиса ағамен кездессеңіз, не туралы әңгімелесетін едіңіз? Нұрғиса мен дәл осы жерде жақсы айттың, осы менің сабақты өтейін. 91 жылы керемет қиындықтың басы көріне бастаған кезде сол уақытта Нұрғаң айтып еді. Дәл осы қиыншылықтың болатынын жағдай, бір тойымсыз бір қоғамның келе жатқанын жағдай. Сонан кейін Асқар Тоқпановты тура осыны айтып еді. Сол уақытта да айтылған дүниеге ешкім құлақ асқан жоқ. Батысқа еліктеуменен шығысқа емес, басқаға емес. Тіпті еліктемеген күннің өзің салтыңменен, дәстүріңменен жаңағыдай тіліңменен сөйтіп шығуға болатын еді. Жақсысын алып, жаманын қалдырып дегенде. Үлкен жеңіске жететін едік деп ойлаймын. Оған бәрі жасанды болды мына қоғамның бәрі. Құрылысы да, құрылымы түгелі. Соған құлақ аспаған қоғамға қыжылым көп. Кездессеңіз, қандай сұрақ қоятын едіңіз? Нұрғаңға айтар едім, сол уақыттарда осы қоғамның осындай болатынын не деген көрегенсіз. Қандай сіз көріп келсіз бе, әулиесіз бе? Сол уақытта бағасын басынан баста беріп кетіп едіңіз. Деп соны айтар едім, басқа түкті де айтпаймын. Сіздің айтқаныңыз тура келді деп айтар едім. Ал қазір сіз кімдерге бақыт бағдар көрсетесіз? Шәкіртіңіз бар ма? Енді шәкірттерім Құдайға шүкір, Құдайға шүкір деп айтайын мен. Сонау 94-тен бері қарай, 97-тен оркестр құрып, алдында ансамбльдер, осы жаңағы сазген деген ансамбльде көркемдік жетекші болып, сонау 85-тен бастады. Одан кейін Мирас деп, одан кейін Ақжауын, Көңіл толқыны деп ансамбльдер. Енді мұны қалыптасып қалған осы Ақжауын. 2002-ден бастап бұл государственный камерный оркестр болды, мемлекеттік камералық оркестр болып. Астанада болдық. Одан кейін енді Астананың ауасы да, басқасы да, адамы да, басшысы да жаңағыдай бәрі. Алдау, арбау жаңағыдай. Елді алдап, халықтар бар жаңағыдай. Соны алдын ала сезіп, осыдан 2 жыл бұрын, 2 жылдан астым мен осы елге Алматыға қарай. Жетісу жері бұл Жұмақ. Анау маған бір консулайгіз жақыл болып елестейді, сезінеді. Бірақ соншама уақытым, ең бір жастығы уақыттарым 17 жыл деген аз емес қой. Сол Астанаға беріп келдік. Онда да өзіңді жаңа қолтаңбаңызды қалдырып кеттіңіз ғой. Әрине сол. Ештеңке жоқ деп ойлаймын. Жалпы аға енді сіз күйшісіз, иә? Бірақ сонымен қатар ән де шығарасыз. Мысалы, қиялым тербеп, көкірек кернеп, аңсаймын сазым аққудың,
Жалпы бул ән қазақтың шырқаңыз ба? Айтасың ба? Қиялым тербеп, көкірек кернеп, аңсаймын сазын аққуда. Қазыңмен бірге өледі бәхиге. Sen canım pek durdun. Munav kim dünyayı tibrinim kıydın. Turganday bülünüm terbiyedimi. Gönlümün serisin, mahabat nerisin, siyatın neymişsin, жермедени. Деп кете береді. Керемет ән, иә. Жалпы бұл ән қазақтың жаңағы қыздарының, әйел адамдарының, иә, жалпы төзімділігіне, сондай бір қайсарлығына құрылған ән секілді көрінеді маған. Жалпы шығу тарихын өзіңіз айтып беріңізші, қандай мақсатта шығарып едіңіз? Бұл әнді бір мақсат болған жоқ. Сол үйдегі тәтелерің, жеңгелеріңе сондағы бір ұйыған бір жанұя болып, жаңа бастаған кездер, бүткіл стипендиямызға өндірің музыкасын алып, өндірің музыкаларын тыңдаймын. Соның бір әсері болса керек, сосын жаңағы тәтелерің, жеңгелеріңнің сосын бір екінші жолында. Кейін, біраздан кейін ән туып жатқаннан кейін, толқымды көңіл күй болып төгіл жаныңа келсін. Аққулар наздының сенің күйлерің менің жастыққа мәңгі шақырар. Ана көңіл толқынның ақырына пайда болуының өзі жаңағы алдында жазылған әннің мәтінінде жатыр, иә? Мәтінінде, өлеңінде жатса керек. Одан кейін сіз сенсеңіз, мен 9 жыл болды осыны кухняда жүрем, қайда жүрем, осы бір әніңізді ыңылдайып деп жүрем. Үйдегі жеңгеміз туралы айтайықшы, жалпы ол кісі де өнерден құралақан емес, иә? Бірақ скрипкада. Иә, бірақ сіздің өнеріңіз үшін өзінің өнерін жиіп қойып, сіздің жағдайын жасап отыр ма? Әрине, бір үйге бір бақсы жететін шығар, енді екеуміз бақсы болып, үй бетін көрмей жаңағыдай. Кейде сөйтіп жеңгелеріңе, тәтелеріңе гастрольге барады, гастрольге жиі шығады. Үйге не әкеледі дейді ғой. Сонда жеңгелерің бір шимадан кір әкеледі деп жеңеді. Сондықтан сол үйдегі балаларға қарау, балаларды өсіру, балаларды жеткізу, бақшаға апарды, мектепке апарды, табақта дипломын, менің қызымды жаңағы осы академияны фортепианодан, сосын композицияны Еркеғали Рахмадиевтен Астанада бітірді. Ол да өнер жолында, иә, қазір? Басында Байсейітов мектебіне сол жаңағыдай табақта дипломын алып беріп, сонра өзің тапқан сыңарына жетектетіп жібердік. Одан қазір бір жаман жиеншарлар бар, үшеуі. Олар да төйтібай, өте талантты. Бұл өзі атақ. Олар да өнер жолында ма? Жақын соған. Аға, енді өмірде өкінішіңіз бар ма өмірде? Соны білсек. Олай деп айта алмаймын. Но ең жек көретінім уәдеде тұрмау, сөзде тұрмау, алдау. Бәрі өтірікші, кімге сенсең сол шекі сондай бір заман болып барады. Балық басынан шірейді деген. Қоғамды қорлау жаңағыдай. Бұндай елді мен көрмедім, қанша елді аралап жүріп. Бұл өкінішіңіз? Бұл үлкен өкінішім. Осы қоғамда, осы үлкені бар кісі солардың өстіп өмір сүріп жүргеніме өкінім. Ешқандай өнердің қажет жоқ екендігін сезіндім. Сіз үшін өмірдің құны немен өлшенеді? Уақытпен өлшенеді. Мынандай 25 ширек ғасыр уақыт, 30 жыл жаңағыдай өмірімнің жаңағыдай далаға кеткені, ұрпағымнан жаңағыдай ертең қандай үміт күтуге болатындығын
Солар мені қайғыртатын да, өкіндіретін де жаңағыдай. Бұл балалардың бір ұлпақтың не жазығы бар еді деген. Осында өкініш. Соған жаңағы көргісі келмей, соған шыдай алмай, қаншама ақын жазушыларымыз бір шетелде жүр, бір атылып өлді, бір сатылып өлді. Соған жеткізді жаңағыдай. Мынаны көргісі келмеді мынандай қоғамды деп ойлаймын. Аға, енді өмірлік ұстанымыңызды білсек сұхбаттың соңында. Ашуландырып жаңағыдай. Адамды сабасына түсіргім келеді. Сондықтан енді ештен кештеп үміт үзуге болмайды. Ал ендігі ұстаным әйтеуір елдің ауыз бірлігі, береке, осы 300-дің амандығы, саулығы, Алаштың азаматтарының, осы қазақтың, қазақ боп керемет әлемді аузына қарататындай тағы бір ширек ғасырдан кейін шығып өзін дәлелдейтін елді көргім келеді. Ал ол үшін балаларға білім, білім, тағы да білім беру керек. Рахмет аға. Рахмет аға, сұхбатыңызға. Сіздерге рахмет. Келіп уақыттарыңызды бөліп. Енді осының бәрін кішкене кешіріммен қарап отырғаным. Ақжауын деген оркестрді де 16-шы жылы мынау жер мәселесі жөнінде соны айтамын деп сол өшін тегін жаңағы оркестрді жабуменен, министрді салуменен, жаңағы өзінің айтағыменен оркестрдің күн толғанын шығар. Сондықтан қайтадан осы Алматы облысынан оркестр құрып жатырмын. Ақжауын. Иә. Осыны құрғызған адамға кейіннен ескерткіш қойсам деген арманым бар. Сол арманыңызға жетейік. Қазір енді рұқсат болса, сол Ақжауынды барып көзбен көрсек. Осы жерде дайындаламыз, иә? Иә. Жүріңіз. Жүр. Сәлеметсіз бе? Дарабозды ашайық. Thank you.
ұстақпаңыздар, бас айналайын. Бәріңізді қасайсы. Ең соңғы дыбыс ұстап қалды. Рахмет. Рахмет ағыз. Сізге құрметті көрермен, біз бүгін Секен Тұрысбековтің жүрек сөзімен таныстық. Ал мен сіздермен алдағы аптада қайта қауышам, амандықта жүрсіз. Рахмет. Секен Кәрімұлы Тұрысбеков, қазақ композиторы, күйші, домбырашы. 1961 жылы 22 наурызда Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданында дүниеге келген. Секеннің азан шақырып қойған аты Серік болсын. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, Қазақстан Ленин комсомолы сыйлығының лауреаты, парасат және құрмет ордендерінің иегері. Семей музыка училищесінде оқып, одан кейін Алматы консерваториясын бітірген. Сазген ансамблі құрамында еңбек етті. Көңіл толқыны, боздақ, өкініш, ақжарма, ақжауын, балауса, дарабоз, ұлы дала атты көптеген күйлердің авторы. Және аққу сазы, ерке құсым, көктемім менің, қоңырғаз, шағала атты әндерді жазды.